Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Бүгін біз жаңа бір жоба ашу үмітіміз бар. Жобаның аты ерекше тұлға дейді. Орысша айтқанда неординарный личность дейді. Бүгінгі біздің бірінші қонаққа шақырып отырған ерекше тұлғамыз Тоқберген аға. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар ағайындар, тыңдарман, көрермен. Енді бұл рахмет, енді осындай бір еліп бір ниет қылып атқаны бірінші рет. Енді қанша уақыттан болды, енді мен де осы бір көп сөзімді халыққа бір жеткізуге, таратуға тырысып жүргенмін. Бірақ енді бұл тұлға дегенге келсек, біз енді тұлға біздерде, біз әлі тұлға болмай жатырмыз шындығына келгенде. Біздің тұлғамыз, біздің бұрынғы өткен осы заман, бұрынғы өткен Абай шәкірім, даналарымыз, Яссауи бабамыз, әл-Фәруи атамыз тұлға дейтін. Тоқберген аға негізі сопы жолында деуге болады, бақсылық жолында деуге болады, ата жолында деуге болады. Негізгі тылсым дүниеден хабар бар деуге боламыз. Енді айналып келгенде бүкіл жалпы дінге келген адам, дінді меңгерем деген адам, ол ақыретсіз болмайды. Кім ақыретке жалғанды, яғни аян түс көреді, соның бәрі тылсымнан хабар бар деп аталады да. Сондықтан біз қазақ халқы, енді өзге халықтың ерекшелігіміз, біз тылсыммен жалғанып, сол тылсыммен бірге өмір сүрген халықпыз. Соған біз қаншама жылдардан бері біз дайындалғанбыз. Бұрын бізде қандай жағдай болды? Мына бұрын ерекше жан тұлға дегеннен шығады. Адам өмірге бір ерекше бір талантпен келеді. Оны аталарымыз, аналарымыз айтқан, әжелеріміз кезінде айтатын, баланың өзін тусам да мінезін туған жоқпын дейді. Мінез деген немен байланысты? Оны Абай атамыз айтқан, ақылдың талабы дейді. Әр адамда өзінше бөлек бір ақылдың талабы болады. Бұл ойын біздің мына бас бармағымыздағы мөріміз, яғни айтқанда біздің ерекшелік белгіміз. Сол ақылдың талабында біз енді адамда бір енді бір кәсіпке, өнерге, әртүрлі бір әрекеттерге бір құштарлық болады. Соны меңгеру арқылы біз сол енді талантты болып неғыламыз. Қазір енді осындай талант қазақта көп. Бұлардың бәрі енді бірақ біздің талантымыздың бәрі айналып қалғанда біз өзіміз жолдан қосылған жоқ оны. Біз ішерін талантымыз оны біздің Алла Тағаладан жаннан берілген бір өлшіске бір оншаң айтқандай жоба осындай. Жоба кезінде жасалды. Біздің тағдырымыз сол жобамен келеміз де. Енді тағы біздің осы әзірге мына баспасөз, мынау жазушы философияны бұл қалыптасқан мына тұлға дейді да. Енді бұл тұлға немен қалыптасу керек? Біз таланттың бәрін тұлға деп алатын болсақ, қазір бұл қазақ халқының бәріміз тұлға болып аталуымыз керек та солайдан. Өйткені тұлға деген бұл жерде Абай атамыз сол тұлғалық туралы бұл айтқан, мен дейді өзі ел бағайын десем ел бағалмаймын деген. Оған ел бағуға мына жастар болмаса, бағусыз малын бағусыз қалдыратындар болмаса деген астарлаған, яғни онан кейін мал бағу деген, мал бағу, мен мал бағалмаймын деген, оны нешін бағам деген. Сосын барып айтқанда сопылық баған дін бағу деген. Сопылықты тағы да алмай, ол не үшін қалай баған осылай келіп, бала бағумен келіп, сөйтіп ең соңында айтқан, енді мен сөз бағам деген. Яғни ол қалай астарлы түрін кейін қарай оқсын, адам баласы бірінші сөз бағуды үйрену керек деген. Сонан кейін мына сөз бағу деген біз мына мәдениетіміз, аталардың қалған нақылдарымыз, осы көркем сөз меңгеру арқылы біз әдебіміз немізді сол арқылы біз енді үлгі баланы қалай бағуды білеміз да. Егер де біз сөз баға алмасақ, бала баға алмаймыз. Негізгі сіздің ерекшелігіңіз, мен естіген ерекшелік, бірінші рет сізден естідім, адамда туылғаннан жын болады дейсіз. Тек пайғамбар Мұхаммед алейхи ассаламда жын болмаған, қалған адамдарда туылғаннан жын болады. Сол жынды біздер иман арқылы басқара білу керекпіз. Басқара білу керекпіз деп айттыңыз. Сол туралы бір айтып кетсеңіз. Енді мына бүкіл оның бәрі енді қазір ешкім жоққа шығарылмайды. Қазір жаратылысы осыған келіп жатыр. Баста біздің жаратылысымыз адам атадан басталып, сол адам атадан басталып, сол жаннатта өмір сүріп жүрген кезде сол кезде мына ағашқа жоламаңдар деп аманат тапсырған. Ол ағашты, ағаштың жемісін жемеңдер, қалғанын ұқсат деген. Яғни адамға беретін мынау жын дегеннің өзі Алланың ғайбат күші дейді. Ғайбат қуаты дейді. Құранда оны 72 санмен бөлген. Яғни 72 бір цикл ол жүйелік. Сол 72 жында сол кезінде Хауа анамыз менен адам атамыз соны жегеннен кейін жыныстық қуат пайда болды да мінеке. Жыныстық қуат бар жерде ол жын бар. Біз жыныс деп атаймыз ол мінеке. Жын деген адамның алу, меңгеру, жарату қабілеті. Сондықтан адам өмірге келген кезде
ол жынсыз табылмайды. Жын енді ол біздің малдық қуатымыз айналып келгенде. Яғни жынға шамалы жан беретін болса, сол малдардың бәрі осы мына жындар ғой. Жындарға айналады. Адамда сол соны Абай атамыз бұны енді біздің қазақта бұны жын деп тікелей атамағанда қайрат деп атайды. Яғни ақылға бағынғаннан кейін адамда қайрат күші көп жағдайда айтамыз енді бұны жын келіп отыр дейміз да. Жыным келіп қазақта сөз бар. Жыным келіп отыр дейді. Жын деген ол ашу. Ашу деген жаңағы сутегі менен жаңағы көміртегінің қосылысы. Осыдан жын дегенімізді сүтіннің оттың жалынан жараттым дейді. Яғни ол қуат адамға қызмет етеді. Біздің кісілігіміз, біздің мына қайрат қабілетіміз, біздің осындай шаршамайтын қаншама осы мына спортта бар деген осы біз жын қуаттарын меңгеру арқылы жетеміз. Ал онсыз болмайды. Қуат адамда. Енді адамда оны түрнегенде сендерге 8 түр жараттым деген, 8 түр жараттым, 8 малдық қуат жараттым деген, яғни ол қара түстен пайда болады. Адамда осы 8 жын болады. Басқа 4-і болады. Ол жын біздің көру, есту, ойлау және сөйлеу қабілетіміз мінекі. Осы 4-і баста тұрады, 4 жын. Қалған мына бүйректе, бауырда осы жын қуаттары біздің мына жыныстық немізді, нәпсімізге байланысты, тамақ жеу қабілетімізге байланысты осылардың бәрі ол жындармен ғана болады. Енді сондықтан бұл жерде қазақтар ең бір қазіргі осы болып жатқан қайшылық тудырып жатқан нәрсе, біз мына масхаб, мына білімдер, дін ғалымдарына неғылықты арабтан сол көшіріп алдық та өзімізде бар нәрсені Шәкәрім, Абай, оның ар жағындағы даналарды біз жоғалтып алдық. Міне, адам өмірге келгенде жын, жының болады, жаның болады. Мінекей, сосын енді ол ақылды осы үшеуін Абай атамыз айтқан қайрат, жүрек және ақыл үшеуі ғылымға келіп жүгініп деп, кім басқарушы болу керек деп. Соны сөйтіп келіп жүрек, мен енді ғылым айтты дейді, сендердің бәрін енді осы ақылға да емес, қайратқа да емес. Саған мына жүректің басқаруында. Жүрек деген не? Мінекей қазір жүрек осы мына бір жағынан біз шайтан туралы неған кезде оның бәрін бөлек бір қуат есебінде қарастырады. Айналып келгенде баста айтқан бүкіл періштелер, бүкіл қуаттар адамға сәжде қылды, яғни қызмет қылушы. Яғни адамның әр адам бойында 41 жүйелік қуат бар. Жақсы аға. Яғни қысқаша айтып кеткенде біз жынды иман арқылы басқарамыз. Енді жынды ақыл арқылы басқарамыз. Ал енді иман арқылы біз басқаратымыз ол енді шайтандық қуат. Енді екі жүйелік қуат бар ғой. Біреуі біздің мына шайтандық қуатымыз сезімдік. Яғни жан шайтаннан пайда болады да айналып келгенде. Шайтандық қуат жанның негізгі қуаты болады. Біз адам баласы жанды өндірушіміз бір жағынан. Біз өмірге келгенде адамда 7 жан болады. Бір жанды мен жан дейді, мәңгілік жан біз жалғанамыз ата бабамыздан. Немесе біз оны Алланың өзі біледі бұны, кімнен біз жанды алғанымыз. Ол біз үшін құпия. Сол жан біздің тәрбиешіміз, ұстазымыз, бізге сөйлетіп, бізге көргізіп, бізді жүргізіп, біздің осы ақыл талабымызбенен жүргізетін сол жанның әрекеті. Намаз. Намаз жынды басқаруға күш бере ме? Мынау намаз дегенді, ол намаз деген ұғымның өзі біз енді әр нәрсені жұбып парымен жараттым дейді. Сендерге түсіну үшін дейді Алла Тағала бар нәрсені парымен жараттым дейді. Әр сөздің өзінің пары болу керек. Пар деген үш нәрсемен не қалады. Сондықтан адам үш нәрседен тұрады. Ойлау, есту, көру. Осы үш нәрсеге біз адамдық қасиетке меңгеруіміз керек. Дұрыс ойлана білу. Көргеніміздің ұмыт, естігеніміз, мінекі, үш нәрсе осы жанға үш қуат деп Абай атамыз айтқан бек үш қуат бар деген. Осы үш қуатқа байланысы біз бүкіл тұрмыс тіршілігіміз, жер бетіндегі тіршілігіміз. Енді жаңағы тақырыпқа келетін болсақ, мынау біздің бүкіл нәрсеміз, бүкіл өміріміздің ең соңы барлық әлемдегі барлық жаратылыс қуаттарды соны бір қуатқа айналдыру да. Тек адам арқылы ғана бір қуатқа айналады. Адам әлем тұрған. Бұның бәрін біздің қарап отырсаң қазір осы сұрақтарды біз жүрміз, бұның бәрі бізде біздің қазақтан алғымда жазылып айтылып қойғанда ештеме қалмаған. Мысалы, Абай атамыздан ештеме қалмаған. Қазіргі заманға біздің түсінігімізге енді рас енді мынау біздің мына кванттық механика бар, бүкіл мына ғылым, білім, өнер дамыды ғой. Сол қалпында біз енді түсінігіміз келмейді. Енді бір Абай атамызды сол қалпында біз алдымыз, бұрын әрі қарай біз оны тәпіштеп кәдімгі түсіндіру керек, кәдімгі білімді қауым.
Ал негізгі жалпы рухани тұрғыда айтқанда Абай атамыз бәрі. Енді оның ішкі жан намаз деген айтқан үш пардан тұрады. Намаз дегенді бүкіл түсінігі Шәкәрім атамызда тұр. Біз намаз дегеннің екінші ұғымы бар. Біреуін айтады, енді заман деп неге айтты? Рас, енді заман ол енді қозғалыс қойып намаз. А екінші ұғымы оны салауат деп атайды. Салауат, яғни құлшылықтың түрі намаз. Сондықтан енді оның намаздың да үш түрі бар. Намаз орындау болады. Біздің мына намаз орнында адам болып жаралғаннан кейін өмірге келіп, отбасын құрып, өмірге ұрпақ әкеліп, оны тәрбиелеп, біздің мына елдік, ұлттық саясатымызға тән және біз ата-бабамыздан келе жатқан аманатты сақтап, соны ұрпақтарымызға өткізіп кету ол бірінші намаз орындауымыз болу керек. Міне біз намазымыз. Біз адам болып жаралғаннан кейін осы намаз орындау үшін. Сонан кейін барып, енді намаз оқу дейді. Бұл енді намаз оқу бізге тазалықпен байланысты. Бірақ біз намаз оқуды аламыз да, біз мешітке барғанда сен намаз оқысаң, бес уақыт намазың болды, бірден жәннатқа кіріп кетесің дейді. Бірақ бұл жерде біз тазалықты ұмытып кеттік. Игіліктің, ізгілікпенен, тазалықпен, ислам деген тазалық қой. Адалдықпен мына сол намаз Алла ол не болады? Біздің намаз оқу дегенде соң пайғамбарымыздан сұраған, осы бес уақыт намаз оқудан не пайда бар дегенде, қандай адамға нығмет бар деген. Сонда пайғамбарымыз айтты, есігің алдында өзен ағып жатыр, сол өзенге сен бес рет шомылып тұрсаң тәніңнен кір қала ма деген? Жоқ деген. Сол сияқты бұл намаз оқу тәннің кірін кетіру емес. Намаз оқу біздің бой өрісімізде қабымыз бар. Әр адамның өзінің киімі болады, жеті қабат киімі болады. Сол жеті қабат біздің ішкі жеті, біз мына көлденеңнен неғын кезде жеті бөліктен тұрамыз, ана биіктен 10 бөліктен, яғни 17 бөлікке бөлінеміз. Былайынан жеті бөлінеді, ал былай биіктіктен 10 бөлікке бөлінеді. Мына көктік саны 10, көлденең саны 7. Қазақта осы мына жеті кие, жеті әулие дейтін себебі, біз кеңістікті меңгеру үшін, кеңістік деген ұғым бар, уақыттың арасында, мысалы, ай мен күннің арасында жеті тұрады. Жеті жұлдыз, темірқазық дейді ғой. Осындай басқару тұрған. Осының бәрі бір ғылым тұрған. Сондықтан мына намаз оқу үшін бұрында ата-бабаларымыз Абай атамызды сынаған сол, біз ізгілікпен намаз оқыған халықпыз. Енді онда біз енді арабтар неге олай дейді да? Құранда ашық ескерткен. Арабтар Құранның үнін сақтау үшін оларға басқа халықтармен араласуға көп неге болмайды, басқа халықтардан сөз алуға болмайды, Құранда түскен сөз сақтау үшін олар сендер орта топтықтар деген. Яғни ол діннің қазығы. Ал енді діннің орта топ болған, қазақ халқына тағы аят түскен. Ол Ниса сүресінде 105-ші аятта сендердің іздеген нығметтерің, сендерге емес деген, ол басқа ел бар деген. Олар сендер сияқты күйзелді деген да, яғни осындай бір кәпірлікпен сондай мен соғысып сендер сияқты күйзелді, соны ерінбей іздендер деген. Сөйтіп, ол біздің қазақ елі. Қазақ елі, сол ізде оған қазақ еліне оның тағы дәлелі бар. Мұхаммед пайғамбарымызға алдынан да соны кездесуге Үкәш атамыздың аталары аманат жазып, кітап қалдырған, сол кітапты осындай пайғамбар шығады, сол кезде ұрпақтарым соны жеткізесіңдер деген. Сол 400 жыл өткеннен кейін соны Үкәш атамыз барып, 3000 жаяу әскер, 30 сахаба мен 3 әйел бар дейді, барып Бәдір соғысына қатысқан. Сөйтіп пайғамбарымызға біздің мынау шариғат қазақтан тарайды, шариғатты исламның негізін осына апарып пайғамбарымызға көрсетіп, сонан кейін соның барып пайғамбарымыздың көп сүннеттерде соған пайда болған, бірақ соған байланысты тағы да бір қарсылық қойған бір ол Мұхаммед пайғамбар кітаптан оқып, Құран сөйтіп сонан көшіріп жатыр деген. Бірақ ол Құран оған түспеген, Құран бөлек оқылған. Ал Мұхаммед пайғамбар сүннеті бүкіл мына арабтардың қазіргі хижаб дейді бәрі біз қазақтан алған көшірмесі. Енді ислам бірлігі дегеннің өзін біз ұғымды біз басқаша түсінеміз. Ислам дейтін болсақ, біз арабты айтамыз да, соны арабтың тарихынан бастаймыз. Ислам адам атамыздан басталады. Бірлік деген Алла тағалам осы бүкіл діннің несібесін жер бетіне шашып жіберген. Барлық мұсылман, будда болсын, мейлі бұрын христиандар болсын, бәрінде діннің бір ерекше бір құндылықтар бар. Ол арабтарда да жоқ. Ол мысалы қазақтарда да жоқ. Бірақ қазақтар жоқ дейін, сол бүкіл әлемдегі мына христиан діні болсын, тәурат діні болсын, мына будда діні болсын, солардың бәрі негізгі құндылықтары қазақтың ата салт дәстүрінде тұр, мінекей ғұрпында тұр. Сондықтан түсінікті енді деген ол үлкен тақырып, айта берсек көп ұзап кетеді. Сондықтан
Келесі сіздің ерекшелігіңіз айтын келіп тұр. Сізден ғана естідім ол ерекшелікті, сіз айттыңыз. Кенесары ханның басы осы Қазақстанда, яғни ол деген жаңағы жалған, егерде Москваға алып барған бас ол Кенесарының басы емес деп айттыңыз. Және де Абылай ханның жерленген жері осы Ақмола облысында дедіңіз. Отырар қынапханасы табылады дедіңіз. Осы туралы бір айтып кетсеңіз. Енді бұның бәрі қазір біздің хикмет туралы айтатын көп жағдайда бұның бәрі хикметке байланысты. Егер де адам Құранның үніне жалғанатын болса, Алла Тағала қарай осы өзінің мына қалауын ілінетін болса, ең бірінші осы мына хикмет аян кітабына жалғанады. Яғни мына қазір пір дейді ғой, тылсымнан бір әулие пір боп жетелей бастайды. Мен енді оны қазір мына сайтта бәрінде жазып жатырмын, айтылмаған да көп. Бірінші мен осы хикметтің ашылуына бірінші себепкер Мұхаммед пайғамбарымызбен кездесу болды да. Мұхаммед пайғамбарымыз осы сізбен біз сияқты осы адам жанмен жан түнде қыдырады ғой енді. Сол кезде кездесіп мына Кәусар бұлағы ау деймін, әйтеуір бір көлден өтіп көк шөптің шалғының арасында кездестім. Ол кезде мен енді әлі діннен онша көп жетік білмеймін, бірақ Құранды оқып әйтеуір өзімше ізденіп жүргенім соған мен кеудемнен түртіп мен Мұхаммед деген пайғамбарым деді. Енді алдымыздан бір кісі кездесіп киімі қарасам қазақтың киіміне ұқсайды, басында тақиясы бар, мұрты бар, сақалы бар, аяғында галошы бар, мәсісі бар. Енді бір қарым мен Мұхаммед пайғамбарым деді. Сол кезде енді сол заманда енді әлі жындылықтың арылмаған кезі ғой, жарайды дедім мен, өзі жындылық сұрақтар қойдым да. Осы мен енді осындай осы ата жол дегенге келіп қарасам жұрттың бәрі керемет осындай болып жатыр. Солар маған әуелі айт, сен өмірге үш рет келдің дедім. Сіз ше дедім, мен де үш рет келдім деді. Енді алдында осыны Құраннан түсіне алмай жүргенмін ғой. Жарайды дедім, ондай болса анау пәленше деген кіммен байланысты, қалай келді, ол қандай деп сондан сол осы қазақта біраз осы қазір ата жолында жүрген біраз азаматтар сұрадым, өмірге үш рет қандай сахабамен байланысты, қандай ғұламамен байланысты екенін маған айтып шықты. Сөйтті, сосын сол кезде мен сұрақ қойдым. Яссауи бабамыздың сәни дәптерін оқыдым, екеуі екі түрлі, біреуі Түркиядан аударылып келген, біреуі осы өзімізден, бірақ екеуінің сандары екі түрлі. Неге дедім, сол уақытта үзіп жіберді. Яғни оған ертеден мен оянып кеттім де оны айтпай біраз жүрдім, сонан іздену басталды. Сөйтсем бұның бәрі кілті сәни дәптерде тұр. Қазір сәни дәптердің үшінші дәптері бар екен, ол бір жерде тығылып тұр екен, соны көрсетті. Сөйте енді мен енді осындай тылсымға сұрақ қоя бастадым да. Осындай Мұхаммед пайғамбарымызбен кездескеннен кейін адамда мына сұрақ қоюға, тылсымға соған жауап алуға намаз арқылы оның есігі ашылады екен. Міне бұның хикметі Мұхаммед пайғамбарымызда тұр екен. Сонан кейін мен сұрақтарыма жауап аламын. Сөйте бір уақыттарда маған бір енді талай сынақтан өтті, хикметтен өтті, көп нәрсені алдым. Маған тылсымнан хабар келді. 170 сұрағыңа жауап беріледі, соған дайындал деді. Не сауал қоясың деді да. Енді әрі ойландым, бері ойландым да мен не сауал қоюым керек. Маған дүние нәрсе қызықтырмайды. Мына өнер, білім, ғылым деген оның бәрі жазылады, кітаптан оқып алады ізденген адам. Мен ең мына бізге қазаққа қазір осы әлемге жетпей жатқан қазір бізде неше түрлі қайғы дерттер бар, аурулар бар. Біз жалаңаш жүреміз, анау жүреміз, осындайлардың одан мені осыны діздім де сондай сұрақты қоя бастадым. Мен оны мына сайтта да жарамын, ауруыңа ем іздеңіз ауырмайтын жол ізде деп. Тіптен мына жыныстық қатынасқа түседі, жолсыз оның пайда зиянына деген сондай қандай мынау некесіз қатынастың қандай не болады деген сондай сауалдардың бәрін, іспит ауруының бүкілінің алапесіне ауруларының бәрін сұрадым. Шипа туралы сұрап сөйтіп оны жауаптан алдым, бірақ оның кезінде біз прокуратура мен немді қудаланды, таратқызбады. Осындай бір күн сондай бір уақыт өтті ғой, енді кезең түсінбестік. Сөйтіп жүріп енді оның бәрі бітті, мен сұрағым таусыла бастады. Тағы Алла Тағаладан сұрадым енді. О, Алла Тағала, мен бұл 170 сұрақ деген түкте болмай қалды мен. Мен сұрағым бар әлі деп. Міне осы сұрақтардың ішінде кірді, міне Отырар кітапханасы, Кенесары хан атамыздың басы қандай, маған жауабы керек. Міне Абай мына Керей хан мен Жәнібек хан атамыздың басы қай жерде жатыр деген сияқты сауалдармен құра бердім да. Енді мен бір несім, бір жанлығымда сол зираттың басына барып та жұрт бір жаңағы осы оттың басында несібе сұрап жүрсе, мен соны сұрайтын едім да. Неге деген сұрақты қоятын едім да. Неге осылай деген. Осы сұрағыма енді адам өзі Құдаймен арада бұл байланыс қой енді жеке өзі. Сол сұрағыма енді мүмкін тылсымнан әруақтар басын шайқап тұрған шығар, енді кейінде сұрамайтын сұрақты қоясың дейді, қоймайтын да. Бірақ мен сол сұрақтарды
бірінші құрбан салшамды соны сұрайтын едім да. Сонымен жауап алдым. Отырар кітапханасы, мен 7-8 жыл, 10 шақты жыл жүріп барып, сөйтіп барып, отырар кітапханасынан қабарын оны көрсетті. Бірақ бірінші барғанда көрсетті, мен оны байқамадым. Бірінші Арыстан бабасына басына зираттап алғашы осы ата жолды бастаған кезде мен түнде бір кітапты көрсетті, орыста жүр екен, маған жүр дейді да, төменге түсіп мына баспалдақ мына кітаптарды аласың дейді да. Мен орыстың кітабын оқымаймын деп әбден кәнім, сөйтіп ана бұлқынып солардан қашам деп сөйтіп оянып кеттім да, сосын оны жұртқа айтуға ұялдым, мен сөзімді сұрап алды да, қандай түс көрдіңіздер деп. Мен айтқан жоқпын. Осы мен орыстан ақ осы бәле қалдым ғой, осы Арыстан бабаның басына келіпті, мен мұны соңымнан қалмады ау деген сияқты баяғы жынылық қой, енді қайдан білейін оның бәрін, нәсілдік байланыс екенін, ол бізбен байланып тұрған. Сөйте-сөйте кейіннен басқа біреулер арқылы жауап келе бастады. Мінекей мына біздің дін адамдарымызда, жалпы ел билікте болсын, қандайдан біздің бір тәкәппарлығымыз, біз керемет бір биікке көтерілсек, менен артық білгіш жоқты ешкім тыңдағымыз келмейді да. Мінекей біз қазақта осындай нәрсе бар, мына иттік мінезіміз. Ал енді қарап отырсаң шында, анау жүрген пол жуатын қарапайым адамда сонда тұрады да, сол арқылы оған түс көрсетеді, көрсетеді, ескертеді. Мінекей мендегі бір нәрсе, жұрттың сөзін тыңдайтын едім да, ана түс көрдім десе, айт сонда. Соны жан жақтан қат жазады, сол түстерін електен өткізе бастым, сөйтіп сөйтіп маған Алла тағала жаңағы жүсіп пайғамбарымызға көрсеткен ғой кезінде, маған 11 жұлдыз күн мен ай сәжде қылды деп, сол күн мен айдың сәждесін көрдім. Алла тағала ол хикметін көрсетті. Сөйтіп мына түске, аянға, кітапқа жалғанды болғанда бірақ ұзақ уақыт өтті. Сөйтіп мына отырар кітапханасы ол тығылып қойған екен. Кейін ол қазір орталықта тұр. Жеті сарай бар, сол жеті сарайда қазақтан жеті нәсіл тараған екен. Яғни сіз білесіз? Білем, қай жерде екен. Ол жерге барып мен құрбан шалып былай зираттап жүрмін, оны енді айта алмаймын. Кезінде маған тек қана елбасыға жеке өзін айтарсың деген, бірақ оны елбасының да мүмкіндігі болған жоқ, оны жазған мен оны қайдан тыңдайды, әлі ертегі сияқты нәрсе ғой. Мүмкін бұл елбасы болмаса ма, келесі елбасы? Иә, келесі елбасының, енді бірақ оны айтуға айтпай тағы маған да байланысты, ол тырысымнан сұраймын, ол да бір не ғой. Өйткені біз оның себебі біз қазір қарапайым Абай Шәкәрімді, мына біздің Архей Енисей жазбаны орыстар айтып жатыр біздің жазбамыз деп. Осылардың бәрі біздің төл жазбамыз, сына жазу. Сосын мына екі дыбыс алфавит деген бар. Ол Жапонияда жатыр. Мына біздің жазбаларымыз осы. Мына Жапонияда біздің Жүніс пайғамбарымыз жерленген. Міне мен онда сұрамын, Жапонияда Жүніс пайғамбар тоны көк білекті қахан Жапонияда бір таудың басында жерленген екен. Кезінде Шыңғысхан бабамыз деуде сол екен. Отырар кітапханасының кілті сонда жапондарда, мына наймандар сол жаққа көшіріп солар да тұр мінекей. Енді тағы мына қазақ пен созақ егіз бан біздің тотем дейді таңбамыз екі бүйтіп барыс бүйтіп қаратып қойған ғой мына есікті. Сол екі барыс біздің тотемдік таңбамыз егіз ұл қазақ пен созақ. Созақ бабамыз мына созақ ауылында жатыр, қазақ бабамыз жаңағы отырар кітапханасын күзетіп жатыр, сөз жерде жерленген. 160 па 195 па жыл жасаған. Енді қазақ пен созақтың анасы Ұлсай Емеранамыз, Ұлсай Емеранамыз қазір алтын адам деп біз бүйіш жасап неғып жүрміз ғой. Алтын адам дегеніміз сол ана әйел ол. Мен оны сарбаз, еркек дейді, мына басында сәукеле тұрған ол әйел адам. 61 ма 63-ке ма келіп қайтыс болған. Сол Ұлсай. Оны мына Шымкентте Әлесбек Байжан деген мына тарихты кезінде айтып кеткен шежіресі болған Әлиасқар Байғұтұлы деген кеңестік уақытында жұмыс істеген сол кісі біраз неғанды маған әйеліме көрсетті. Мен соны іздеп тауып алып оқыдым, қарасам мен енді оның қандай хикмет деген, біз бір нәрсені ұғынған кезде оны мынаны бір түсіндім дейді, бірақ адамға ол жүректе оның жауабы болмаса біз еш нәрсені ұға алмаймыз. Қазір қалпында халықта біз бір қазақ халық бір бірін түсіне алмайтын себебіміз бізде ортақ ұғым жүректе жоқ, жүрегіміз ажырақпаған. Олдың ұзақ не әңгіме. Абылай хан енді оны Абылай хан атамды соны іздендім, зерттедім, сұрадым қайда деп, Түркістанда деп, бұлай осында. Абылай хан атам болса Астанадан 80 шақырым жерде жатыр екен. Абылай хан атамыздың кезінде өзінің айтып кеткен бір нелер бар екен, қара майза аң терісі байланған, қара тазы, қара найза майланған деп маған өлеңменен келді, соны алардың деп. Басымда қара найзам бар деп, мен не белгі болады дедім енді. Қарам найзам бар, ол енді қазір 4,5 метр тереңдікте қалған екен, бір ненің дейді, осы бақшаның ішінде дейді. Оның да амалдарын бірақ қалқа таратқан ешкім неғылған жоқ. Тағы оның бір нәрсе бар екен, сандық бар екен. Сол сандықтың да өзі размері біреуге көрсетіпті, енді оның бәрін қазір мен әбден тексермейін, бірақ жалпы көп бірден оны қабылдай білемін. Мен сен деген жұп парын іздеу керек, алладан сұрау керек, рас па өтірік па деген сияқты.
Сол, мен сандықты маған түсті, сол сандықта жүзік бар екен, маңдайында киген несінде тағы Гаукар тасы болған екен. Енді Абылай хан бабамыздың жаңағы жерленген жерін қалай табу? Ол оңай табу, оған енді мен енді осыдан 4 жыл бұрын айналыстым. Осы Астанаға келдім. Ол кезде мен Алматыда тұратынмын. Сол кезде мен сұраған кезде маған айтты, осы Астанадан сен 7 адам табасың деді да. Ал әуелі көтеретін. Енді 7 адам емес, 700 адам табуға болады ғой жалпы неған. Бірақ ол өзінің адамдары болады. Ұлсаты болады әр уақытта. Мына адам деген сияқты. Енді сол адамдар мүмкін ел биліктің арасында жүр ме, мүмкін қарапайым мынау таксист болып жүр ме, мен білмеймін, оны жетелеп алып керек, бірақ енді ондай аянмен көрсетіп атқан шығар, ондай жоқ. Сонымен мен бірге тағы өзін әруақтарының өздерін бұна орысша айтқанда біз енді мына кезек бір сыйластық дәреже дейміз, олар субернация, бір өзінің несі бар, белгілі бір әруақтарының басы көтерілгеннен кейін ғана рұқсат береді. Сол сияқты мен Шыңғыс хан атамыздың басында сұрадық. Шыңғыс хан мына тарбағатай жатыр екен, оны аянмен көріп атқандар да бар. Сол Шыңғыс хан атам тарбағатай жатыр екен, оның басында неміз, Шыңғыс хан бабаның басында 7 сандық бар екен, тағы бір құдық бар екен, сонда 7 сандық тығылып жатыр деді. Бірақ маған айтты, әуелі мен анам басын көтересіңдер деді. Енді анам басында 40 уәзірмен бірге жерленді, басында мына жылқының суретінде ине тұр екен, мүсін тұр екен, сол белгі болады деді. Бірақ онда бұл қазір қыс болып кетті, қалды ғой, қанша жылдан бері айтып келдім. Енді осы тағы келгенде мына кенесары хан тағы сұрадым. Енді осындай дәлелдер бар ғой, дәлелдер бар. Сол кене, енді мен дәлелді былай сұраймын да, шынында қазір мен айтып жүрмін, ертең ол пәленше атаның. Сіз айтқан қазір осы айтатын сөздерінен кейін қырғыз бауырларымыздың арасында өте жақсы бір иә, бұл туысқандық пайда болады. Суып барады арамыз. Иә, енді бұны қазақтар қарапайым халық бір-бірімен әрине жақсы араласуда, бірақ биліктердің арасы суып барады ғой деймін. Қазіргі осы сіз айтатын сөздеріңіз халықты жақындатады. Иә, енді мына қазақта бар ғой, қанның басын қан алады дейді да. Бұл өте біздің әрбір ақылды біз сақтаған аманатты бұзбаған халықпыз ғой. Сондықтан қанды тек қана қан өлтірген, оны батырлар өлтірген үлкен артында дау болған. Өткенде қанды кез келген адам ол өлтіруге болмайды, қанның басын қан алады деген. Сол осы қағиданы қырғыздар неге сақтамады деген мен деп отырды. Оған байланысты мына жаңа Әлиасқар Байғұттал атамыздың қалдырған шежіресі маған бір түрткі болды да. Онда жоқ, кенесары ханды өлтірді, неған жоқ, өлтірді, бірақ басын алып не қылды деген, сақталды деген де, сол жерленді деген. Мен соныменен сонда 70% расқа шықты да. Кенесары хан атамның басы жерленген жері маған соны көрсетті. Аянмен де соны не қылдым, қайта-қайта. Енді мен оны бірден лақ еткізіп айта салмаймын. Мен мысалы соны күтемін, асықпаймын. Мүмкін бір жылдан кейін қайтана ма, ол бір тылсымның несі ғой, қателік жіберуге болмайды. Сосын тағы да қазір мынандай не бар, кез келген әруақтың мысалы қандай болсын, Абылай хан ата болсын, Шыңғыс хан атаның өзінің белгісі бар. Адамды бір шымшып, ауыртып беретін әр адам қасиетіне қарай белгісі болады. Сол белгіменен егер де соны атын алсаң, Шыңғыс хан баба белгін қабыл алдым десең, бірден жібере қояды. Мұны мысалы ата жолын осыны үйретіп жатырмын. Сондықтан бұл тәсілді бірақ кез келген адам неге алмайды. Бұны біз дәлелдей алмаймыз. Өйткені ол белгі алу үшін тазару керек, бұл белгі бір жаңағы намаздың нелерін өту керек. Сондықтан енді оның қазір бізге ортақ ма, ғылым түрде да, енді мұрағат түрінде. Мен соны сұраймын. Кенесары хан атам ал мақұл, мен қазір айтып жүрмін. Басы алынбаған екен. Осындай өлтіргенмен де оның басын алуға ешқандай не болмады, алдап басын орыстарға басқа біреудің басын беріп жіберген екен. Сөйтіп алдап жіберген, сондықтан оны арулап жерлеген екен. Қасында 11 уәзір бар, уәзірім бар деді. Сосын енді мен сұрадым, енді ол алда бұл дәлел емес қой енді. Өйткені біз суреті жоқ, несі жоқ, қазарымыз алып. Мен басымда жетілерімі мұрағаттар деді. 41 жіп бар деді. Мына 41 жұмыптан ол біздің жан психологиямыз, бұл әлі зерттелмеген нәрсе. Бір қазір адам асатаяқ бар деді. Асатаяқ деген осы мына бақтылық немізбен соны меңгерген, көрдіңіз ба? Асатаяқ бар деді. Сосын мына қаруы болу керек, сонан кейін 7 күміс кесе бар деді. Басында сол қоса жерленген деді. Сосын тағы осы 7 нәрсе, бұғаның біреу мына шежіре кітап бар деді. Шежіре кітап өзінің, сол шежіре кітап мен бірге жерлен деді. Ол дәлел осы, мен кенесары хан екенім дәлелі сол болады деді да. Шыңғыс хан бабаның басында жан дәлелі сол 7 сандығы бар. Сосын енді тағы керей хан атаны сұрадым ғой. Керей хан атаны басын сұраймын, онда
Семсер деді ау не, мен ұмытып қалдым, мен семсер деді, семсер бар деді. Жәнібек сұлтанның басында үш айыр бар деді, мынандай үш нелі, оның өзінде білмеймін бір, үшті сұраймыз ғой, сол айыр белгі бар деді, таңба бар деді, соны табасыңдар деді. Сосын Алаш бабамыз бар, екен қазақтың созақтың әкесі ғой Алаш бабамыз, әлемді жаулаған Алаш деген кәдімгі Мауглидің өзі содан шыққан. Қазір Маугли тауды өскен дейді да, Алаш бабамыз өзі 25 жасқа дейін сол тауды өскен ғой. Анамызбен бірге тауда жүріп, кәдімгі бүкіл аңның, құстың бәрін тілменен сөйтіп әлем жаулаған. Сол Алаш бабамыздың қазір есікте жатыр. Алаш бабамның басында не жатыр деп, мына қысқа семсер осы біздің сақтың таңбасы екен да. Сол жатыр тауыт менен. Енді оның басында пайғамбар болған кезінде Алтай жүрсін деген бабамыз бар. Онда сауыты бар, та сондай-сондай белгілер. Олардың бәріне қасында қазір дач салып қойған, әртүрлі үстіне не бар да. Әрбір ненің өнде соны жерлегеннің өзінде де жасырған екен, соны қазатын білген. Сөйтіп арнаулы бір не жасап, оны қазір мына жерде демесе біз оның бәрін экскаватормен қазғанмен таба алмаймыз да. Сол сияқты кешегі мынау Кейік батырында басын қазды ғой, іздеді, іздеді, табылмады. Бізге соны ескерді, басымды әуелі тазартыңдар, сосын бар бенеге қосасыңдар. Кесенесін көтерді ғой. Кесенесін көтергенмен ұқсат бермеді, оны біз алдын ала хабарлады, басын тазартыңдар. Бізден аруақтан хабарын алайық, тазарту тәсілін үзіндік, сосын барып несін көрсетеді ешқандай шығынсыз дегенмен, оны тыңдайтын ешқандай я ұрпағы да шықпады, я біздің ғалымдарында шықпады, ақыл таптырған жоқ мінекей, көктемге қалдырып отыр да. Кесенесін көтеріп қойды. Кесенесін көтерді, басын ғана жерледі да. Денесі жоқ, денесін тапқан жоқ. Сүйегін тапқан жоқ. А сүйегін таппағаннан кейін ол жерде нұр болмайды. Енді сүйегін тапқаннан кейін оған рұқсат бере ме, бермей ме? Сүйегін орнынан қозғауға. Ол тағы да. Біз мына көп нәрсені аруақтармен келісіп істеу керек те өзіменен. Жақсы. Қазір біз енді әңгіме айтып отырмыз, бірақ көпшілік қазір современное общество дейді ғой. Иә. Көпшілік жаңа светское общество дейді. Біздің әңгімемізді түсінбейді деп ойлаймын. Сонда қазір қазір біз айтып отырғанымда көбі қазір пікірлер жазады, комментарий жазады, оқып отырмын. Мыналар не оттап отыр дегендер болады. Не айтып отыр бұлар? Бұл қуғынбай, бұл деген жаңағы қуып кеткен деген кешіресің, сондай мындай қатты сөздер де айтатын бар. Қуып кеткен, бұл деген бәленшке жатқызу керек бұлар деген. Сондай пікірлерге не айтасыз? Бұл енді бұна ақылдың мына бес күн жалған деген ақылдың өзі қазақта бар ғой, ақыл алтыда, ой жетіде дейді. Көрдіңіз бе, бүкіл мына психологияның бәрін өлшемі қазақта тұр да. Бірақ енді оның ішкі білімі қазақта емес, ішкі білімі мына орыстарда бар. Жан жақтан жинау керек. Мына Будда дінінде жатыр, Тәуратта жатыр. Осылардың бәрін қосса, сонда олардың негізгі айтқан несі қазақта тұр да. Ертең әлем бәрі қосқан келеді. Сонда Абай атамыздың айтқанда қазақтың сөз ұзын деп. Сөз ұзын деген кезде біз ойлаймыз, біз ана көп сөйлейміз, бір нәрсені түсіндіріп ұзақ сөйлейміз. Жоқ. Біздің ойымыз, ойлау қабілетіміз анау адам атадан беріледі да. Сондықтан біздің әр айтқан сөзіміз бүкіл жаратылысты қамтиды. Әр атадан алтау, ана атадан алтау туған, анадан төртеу туған деген мысалы, бір ақ сөзде Абай атамыз қаншама ғұламды. Төртеу түгел болса төбеден кеттің. Осылардың бәрі психология, осының бәрі философия, осының бәрі адамның бір жаратылысынан, біздің өмірімізге қарап өтті. Енді біз осыны меңгеру үшін біз ақылдың жетелік саналық деңгейіне шығуымыз керек. Яғни ақылдың жетелік саналық деңгейіне шығару деген сөз біз анау түсінетін, оқитын затымыз біздің жүрегімізде болу керек. Яғни біз егер де біз қазір не істейміз, жұрттың сұрағына жауап берумен айналысамыз да, мысалы дін болсын, мына қандай білім болсын, сенің сұрағыңды менен сұра дейді да, бәрі білгіш болған. Бұл жұрттың, енді аяқтайын, жұрттың сұрағына емес, жауап беру емес, жұрт сол сұрағына өзі жауап беретіндей бізде соған соның үлгісі, әдебі соның намазы болу керек. Сонда егер де ана жаңағы жазып жүрген балаларда, оларда ол бәрі енді көбісі 40-қа дейін жастар ғой, ақыл толмаған. Олар түбі толады деген, оған ренжуге де болмайды. Енді біздің 40-тан кейін ашқан, баланың 2 жасқа дейін еміз көріп 40-ке дейін ақыл толады дейді. Сол 40-тан кейін ашқандарда мына жетелік, саналық, мына ғылым деген адам өзінде дән ол тұрған. Ғылым деген адам ұғыну қабілеті. Сондықтан ол ғылым кез келген мына ақында, кез келген жазушыда, кез келген ел білушіде ол ғылым жоқ. Ғылым қазір мысалы біздің ел білушілерінің ішінде 9-ында ғана бар. Соның бірі. Оны қайдан білесіз? Оның біз енді тылсымнан хабар беріп отыр да. Бұл сол 9 ел билеуші қазір көп мына саясаттағы болып жатқан қателік осыларды олар түсінеді. Бірақ біздің мынау қазіргі жүйе қозғалысымыз
қазір енді мынандай жағдайда топыр-топыр адам көшеде келе жатыр, оларды сен өзің тоқтата алмайсың ештеңе, отырған қозғалыс қой. Біз қазір сондай бір әлемдік жүйе қозғалысқа еніп кеттік те, бұны енді тоқтату мүмкін емес. Тоқтатсаң өзің астында қалып қоясың. Бұл жерде басқаны, жаңа осы айтқандай тұлғаларды шығару, жаңа үлгі шығару. Сол кезде үлгі шығарса, халық қарайды мынау. Шында ана жастар қазір сол айтып жүрген балдарға, оларға үлгі жоқ. Өйткені оның тағы не дейді? Біздің қазақ халқында ешқашанда үлкеннің ақылы мен жастың ақылы тең болған емес. Ондай болмаған емес. Сондықтан үлкендер үнемі жастарға ырза болмайды да, ол заңдылық. Жастылар жандылық болу керек, қателік жасау керек, сондай нәрсе. Өзің балаңа қалай ырза болмаған сияқты, ол қоғамда да сондай болу керек. Ал қазіргі керінше біздің жастарымыз үлкендерден, біздерден ақылы. Біз алжығанбыз. Яғни тура нақты сөзін айтқанда, біз осы өзіміздің заманға қарай жасымызға, өзіміздің меңгеретін ақылымызға қарағанда біз алжығанбыз. Біз білімді ақыл дейміз де, біз жастармен біліммен жарысып кеттік. Жастардан білімнен ешқашан да оза алмаймыз. Біздің қазір үйге өмірге келіп жатқан бір жасар, екі жасардың балалары, ол бәрі бізден артық болады да білімі. Жақсы. Білім не, ақыл не? Мінекей, білім осы шекараны халыққа түсіндіру керек. Ақыл деген ар, ұят, адамның мәдениеті, әдебі, сөзді мына ғылыммен байланысты, ғылым. Яғни ғылым деген ақылмен байланысты. Біздің сөзді түсіну, бір-бірін ұғыну қабілетіміз, осы біздің осы адамшылығымыз, махаббатымыз, осының бәрі ақылмен байланысты. Қазір егер сол махаббат, бір-бірімізге сүйіспеншілік, осылар жоғалған кезде, кекшілдікке пайдаланған кезде, олардың бәрі білімге байланысты. Білім, яғни ол қуат білім. Білім керек ол. Әр нәрсенің, мысалы, шамға саған май құймасаң, ол жанбайды ғой. Ақыл шам. Жарық беретін. Ақыл жағу керек, бірақ ақылға үнемі май құйып тұру керек та, яғни оған білім беріп тұру керек. Сондықтан білімді жоққа шығаруға болмайды. Елбасымыздың ғана білім аламыз деп ұватқанның өзінің мәні бар ондан. Біз соны май жинаймыз, бірақ енді сол ақылсыз біз білімді жинай берсек, әлемнің бәрі қазір семіздік дертіне ұшырады. Білім майға айналады. Сен оны пайдаланбасаң, оны жаға білмесең. Сондықтан Абай атамыз айтқан ғой, білімді шамасына қарай беру керек деген да. Әркім өзіне шамасына қарай ақылмен өлшеп алу керек. Енді ақылмен қалай өлшеп аламыз тағы да? Ақыл, мына сен қанша ана білімді оқи бер, міне қазір бізде сайттардың бәрін бүкіл анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, мынаны оқымау керек деп сонымен айналысып жатырмыз да. Осы нәрсе қателік. Керісінше ақыл берсе, ана бала ол ана не, оны ақыл қабылдамайды. Ана білімді алмайды. Терроризммен күрес, оның бәрі айналып келгенде қарапайым ғана құпия тұр ақылда. Балаға ақыл берсең, ол сайтта терроризм дұрыс емес екенін өзің үйретеді.